Barşаңызға қайырлы күн достар. Сіздермен Қаламқас каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге қамыры жұмсақ үлпілдек сошниктің творогпен жасалынатын сошниктің рецептімен бөлісем. Яғни бізге қажет заттар: ұн қажет, жұмыртқа, бір жұмыртқа қажет, шекер қажет, үй температурасындағы сары май қажет, және де 2 ас қасық қаймақ қажет. Және қамыр қопсытқыш қажет. Алдымен ыдысымызға майымызды салып, үстіне ұнымызды саламыз. Жартысын саламыз. Қалған ұнды қазір жұмыртқаны қосқан кезде қосып араластырамыз. Осылай қолымыздың көмегімен ұн мен майды араластырып аламыз. Мінекей ұнымыз бен майымызды осылай араластырып алдық. Енді үстіне бір жұмыртқамызды саламыз, қаймағымызды саламыз, және де 2 шай қасық қантымызды саламыз. Қалған ұнымызды салып, жақсылап жұмсақ қамыр илейміз. Қамырымыз иленіп болды. Мінекей қатты қамырға илеудің қажеті жоқ, осылай басып бірігіп жасалынса болды. Енді жарты сағатқа холодильникке қоямын. Пакетке салып жарты сағатқа қойып қоямыз. Енді келесі кезекте салмасын дайындаймыз. Салмасына творог қажет, қант қажет, 2 ас қасық ұн, жұмыртқаның сарысы және 1 шай қасық қаймақ қажет. Енді салмасын дайындаймыз. Творогымыздың үстіне жұмыртқамызды салып, қаймағымызды, және де 4 қасық қантымызды салып, салмамызды дайындап аламыз. Осылай вилканың көмегімен үстіне ұнымызды саламыз. 2 қасық. Осылай шанышқының көмегімен араластырып аламыз. Сүзбеміздің, яғни творогтың құрғақ болғаны дұрыс. Себебі қазір қамырымыздың арасынан ағып кетеді. Сол үшін құрғақтау творог қолданғандарыңыз дұрыс. Мінекей дайын болды салмамыз. Қамырымыз дайын болды. Міне жарты сағаттан кейін алдық. Енді 2 бөлікке бөліп, домалап қамыр жаямыз. Осылай дөңгелектеп жайып шығамыз. Кәдімгідей бауырсақ қамыр сақтап жаямыз. Астына ұн себудің қажеті жоқ. Өзі қамырдың құрамы майдан тұрғандықтан жабыспайды. Мінекей осылай дөңгелектеп жайып шығамыз. Қамырымыз осы жайып шықты. Осы пиаланың көмегімен дөңгелек қылып ойып кесіп аламыз. Осылай мінекей. Видеода көріп тұрғандарыңыздай барлығын осылай кесіп шығамыз. Шетіндегі артық қамырларын алып тастаймыз. Қамырдың бір шетіне творогымызды салып, салмамызды, яғни осылай келесі бетін жауып, 2 шетін қысып қоямыз. 2 шетінен ағып кетпеу үшін осылай
жабыстырамыз қамырдың екі шетін. Барлығын осылай видеода көріп тұрғандарыңыздай түйіп шығамыз. Мінекей қамырымыздың ішіне салмамызды салып, келесі бетін бітіп, мінекей көріп тұрғандай осылай екі шетінен шығып кетеді, сол үшін жабыстырып қоямыз, кішкене қаттырақ қысып. Мінекей сошниктерімізді осылай түйіп шықтық. Енді қызып тұрған табамызға, табан ештеңе қолданбадым, пергамент қағазын төсеген жоқпын. Астын майламай қойыңыздар, жабыспайды. 180 градуста 20-25 минутқа пісіріп аламыз. Бетіне осындай бір жұмыртқаны араластырып жағып шығамыз. Барлығын осылай салып пісіріп аламыз. Мінекей сошнигіміз дайын болып шықты. Бетін осылай сахарный пудрамен әсемдеп қойдым. Өте керемет, тез дайындалатын сошниктеріміз. Арасын ашып, мінекей арасы өте керемет шыққан. Өте тез дайындалады. Сіздерге жасауға кеңес берем. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Сіздермен болған Қаламқас. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.